Жихад әрбір мұсылманға парыз. Осы себепті 15 жасқа келген әрбір ер жігіт әскери тәрбие алуға міндетті. Осылайша аталған ұйым әрбір еркек кіндіктінің қолына қару алып, жихад жасауын парыз санайды. Бұл сөздердің астарында өз жасақтарына белгілі бір діни қағиданы орындаудамыз деп сендіріп, түптеп келгенде жеке мүдделерге жұмыс жасап жатады. Қой терісін жамылған қасқырдай әртүрлі ұрандарды бүркеметіп, өздерінің теріс іс-әрекеттерін жүзеге асырғанын байқаймыз. Осы секілді әлем назарын өзіне аударып, жақсылықты жанама ту етіп, адамзатқа ортақ үрей тудырып отырған түрлі топтардың бар екені жасырын емес. Әлемдегі 60% адамзат қасиетті санайтын дінді де өз мүдделері үшін бұрмалап, ұран етіп алған топтар бар. Мысалы ретінде Аль-Қаида, Таблиғи жамағат және бүгін біз тоқтағалы отырған Хизбут-Тахрир ұйымын айтуымызға болады. Хизбут-Тахрир ұйымы теократтық билеуші халифтың қолындағы зайырлы және рухани биліктің бір жерде топталуын көздейтін халифат құруды мақсат етеді. Әрине, бұл теріс идеологияның ең бірінші қате пікірі. Бұл аталмыш ұйым кеңесші органдардың, соның ішінде парламенттің қызметін мойындамайды. Ар бостандығы, жекеменшік бостандығы, жеке бас бостандығы, дауыс беру бостандығы сияқты 4 негізгі демократиялық бостандықтың біреуінде мойындамайды. Хизбут-Тахрир серіктестері мұсылмандар үшін қасиетті Құран жазбаларының мәнін өз ыңғайларына бейімдеп, мұсылмандардың иман шарттарының жасампаздық, имани бейнесін агрессивті, күреске шақыратын, тіпті арандататын үндеуге айналдырды. Аталған себептерге байланысты түрлі террористік шабуыл жасауға машықтанған Хизбут-Тахрир ұйымын құзырлы орган қызметкерлері олардың іс-әрекеттерін адами құндылықтар үшін заңсыз деп танып қолға алды. Аталған топ Қазақстан Республикасы аумағында тыйым салынған террористік деп танылған ұйымдардың бірі.